Саламатсыз окуучулар, бүгүн 9-чу сабак, 11-чи тарап, бербеңдик укуктардын негизги сапаттары, кинетикалык байланыш. Сабактын такырыбы бүгүнкү бербеңдик укуктар арасындагы кинетикалык байланыш. Окуу максаты бербеңдик укуктардын негизги сапаттары арасындагы кинетикалык байланышты зерттөө. Биз ушундай жай зат, металл, биметалл жана күрделүү заттар өбүтө бербеңдик укуктардын 4 классы: оксид, кышкыл, минерал, тұз тың қасиеттерімен таныстық. Осының барлығының өзара байланысы генетика байланысы деп аталады. Генетика байланысы генетик деген шығу, тегі, бір деген мағынаны білдіреді. Кез келген затты алуға қажетті реакция деңгейін құрастыру үшін оның генетикалық байланысы аттарын жазылуы керек. Реакция деңгейлері жазған кезде элемент атом мен оның қосылыстарының қасиеттеріне сүйенеміз. Мысалдың генетик қасиетін қарастыратын болсақ, бербеңдик укуктардын арасында генетика байланыш, мына жерде металл, мына жерде биметалл берилген. Металл, негиздик оксид, негиздик оксид металлдын оксиди, негиз, тұз жана башкасы. Осыған өздерің мысал келтіріп жазуға болады. Немесе биметалл, кышкылдык оксид деген биметалдын оксиди, кышкыл, тұз жана башкасы. Бул бербеңдик укуктардын арасындагы генетикалык байланыш. Жалпы карастыратын болсак, осы біздегі генетика байланыс арқылы дәрі алудың бірнеше мысалы келтірілген. Жалпы қарайтын болсақ, металл қосылған биметалл өзара әрекеттесіп тұз түседі. Сол сияқты негіздік оксид қосылған қышқылдық оксид нәтижесін түзеді. Жалпы магний оксиді, бұл жерде негіздік оксид, қышқылмен әрекеттескен кезде тұз және су бөлініп тұр, су молекуласы бөлініп тұр. Негізінен қышқылдық оксидтердің әрекеттесуінде тұз түзіледі. Кальций гидроксиді, фосфор бес оксиді, кальций фосфаты ақ тұнба, еріштесесіне қарауға және су молекуласы. Бұл бізде тұздың түзілуі. Келесі реакция. Қышқылдар мен негіздердің әрекеттесуімен тұз алуға болады. Гидроксид, натрий гидроксиді, азот қышқылы, натрий гидратат тұз және су. Келесі реакция. Тұз бен қышқылдың әрекеттесуі нәтижесінде жаңа тұз бен жаңа қышқыл алынады. Кальций фосфаты, күкірт қышқылы, кальций сульфаты және орта фосфор қышқылы. Тұз бен негіздің әрекеттесуінен жаңа тұз бен жаңа негіз алынады. Олардың біреуі тұнбаға түсуі керек. Мысалы, купр меті сульфаты, көгілдір натрий гидроксидіне әрекеттескен кезде купр меті гидроксиді ерімесіне екі гидроксиді түзіледі және натрий сульфаты тұз. Натрий фосфаты қосылған барий гидроксиді нәтижесінде барий фосфаты және натрий гидроксиді түзіледі. Металл мен басқа заттар кездескенде жаңа тұз бен металл түзіледі. Металл берілген. Бұл реакцияны жазу үшін бекеттің кернеу қатарын қарайсыңдар. Купр меті сульфаты көгілдір түсті ерітінді, ферм екі сульфаты және мыс қызыл түсті болып бөлінеді. Жалпы қарастыратын болсақ, осы металл мен биметалдардың генетикалық қатарын, мысалы жерде берілген металл қосылған биметалл, металлдың оксиді. Мына жерде ерімейтін негіз қыздырғанда айырылады оксидке және суға, мысалы мыс екі гидроксиді. Мына жерде берілген малахиттің формуласы, яғни купр муаш екі көгілдірден купр со үш, онда бізде купр екі оксиді, көміршіл газы және су бөлініп тұр. Сол сияқты купр екі карбонаты қызырғанда айырылады, ерінсіз купром екі оксидіне және көмір қышқыл газына. Биметалдардың негізгі байланысы биметалл қосылған оттек жоғарыдағы берілген сызбанұсқаға қарауға болады, нәтижесінде көмір қышқыл газы бөлінеді. Тұрақсыз қышқыл көмір қышқыл H2SO3, әлсіз тұрақсыз қышқыл, сондықтан қыздырған кезде қышқылға көміршіл газына және су молекуласына ыдырайды. Кальций гидрокарбонаты, ол бізде қышқылдық тұздар, қыздырғанда тұз, су, газға, су молекуласына және көміршіл газына ыдырайды. Кальций карбонаты ерінбейтін тұз, қыздырғанда негіздік оксидке және қышқылдық оксидке ыдырайды. Ал химиялық қасиетін қарасаң кезде екі қатарда бірдей қарауға болады. Металл қосылған күкіртті қышқыл, кальций сульфиті тұз және сутек газы. Кальций оксиді, негіздік оксид, күкіртті қышқыл, кальций сульфиті және су бөлінеді. Кальций гидроксиді,
қосылған күкіртті қышқылы, кальций сульфиті қосылған су молекуласы, кальций гидроксиді қосылған күкірттөрт оксиді, кальций сульфиті және су молекуласы, кальций оксиді негізгі оксид, күкірттөрт оксидімен әрекеттескенде қышқылды оксид, тұз түлігі сол жерде бітелетін кальций сульфиті түзіліп тұр. Бұл бізде жалпы салыстырғанда микробтардың арасында генетикалық байланыс. Енді жалпы осы жоғарыдағы сызған тұтқаға қарап натрий жерде берілген металдамасы бар, ал мына жерде бейметалдың генетикалық байланысы арасындағы генетикалық байланыс. Натрий оксиді, натрий оксиді, натрий гидроксиді, натрий гидроксидінен тұз, яғни натрий сульфатын алу керек. Сол сияқты өздерің орындауға болады. Күкірттен күкірт оксидін алып, күкірт оксидінен су қосып күкірт қышқылын аласыңдар, күкірт қышқылынан натрий сульфатын алу керек. Немесе тағы да мысал келтіріп, өздерің алюминий қатарының генетика байланысын, магний қатарының генетика байланысын, кремний қатарының генетика байланысын және де мыс қатарының генетика байланысын өздерің мысалы ретінде жазуға болады. Сонымен бірге қоса өзгерістер жүзеге асыруға болатын нәрсемен жазыңдар. Мысалы темірден темір үш оксидін алу керек, темір үш хлоридін алу керек, темір үш гидроксидін алу керек, темір үш сульфатын алу керек. Мына жерде оттек қосасыңдар үш оксидін алу үшін. Мына жерде ферм үш оксидінен ферм үш хлоридін алу үшін тұз қышқылын қосасыңдар. Ферм үш хлоридінен темір үш гидроксидін алу үшін бізге беріледі сілті натрий гидроксидін қосуға болады, немесе ары қарай күкірт қышқылын қосып темір үш сульфатын аласыңдар. Берілген заттарды аяқтау керек. Берілген заттарды формула тұтынушы элементтің валенттерін анықтап құрылымдық формуласын жазу керек. Мына жерде бізге берілген тұз, мына жерде қышқылдық тұз, мына жерде қалыпты тұз, мына жерде натрий сульфиті қалыпты тұз, натрий сульфаты, натрий гидросульфиті, сульфиді, натрий сульфиді. Мына сұлтың қайсысы ас пісіруде қолданылады. Сендер білесің ба, бізде натрий кцош деген ол бізде тұз, қалыпты тұз, ол бізде кальцийленген сода деп аталады. Натрий гидрокарбонаты үйдегі ас содасының формуласы, натрий гидрокарбонаты қышқылдық формула болып табылады. Жалпы толықтай түйіндеуге келетін болсақ, бүгінгі сабақта берген үлкен төрт тобы бар. Ол бізде оксид, қышқыл, негіз, тұздар, химиялық белсенді металдарға негіздік, бейметалдарға қышқылды оксидтері сәйкес келеді. Кейбір металдардың оксидтері екі дайлы қасиет көрсетеді. Негіздік оксидтерге негіздер, қышқылды оксидтерге қышқылдар, ал екі дайлы оксидтерге екі дайлы гидроксидтер сәйкес келеді. Тұздар құрамына қарай қышқылдық, негізді және орта тұздар болып бөлінеді. Вариантты қышқылдардың өзара байланысын көрсететін қатар генетикалық байланыс деп аталады. Олар бейметал, қышқылдық оксид, қышқыл, тұз. Метал, негіздік оксид, негіз, тұз. Жоғары жағы айтып кеткендей жалпы кестеден қарауға болады. Қышқылдардың және тұздардың металдармен әрекеттесуі реакцияны теңдеу жатқанда металдардың белсенділік қатарын есте ұстау керек, яғни егестің кернеуі қатарын. Олардың өзара әрекеттесу реакцияларының теңдеулерін жазғанда ерік кестесін пайдалану керек.